Мынандай өзі заводской точка-точка сваркалар, меткілері болады. Мына жаққа келіңіз. Заводской меткі болады. Одан кейін мына багаж жапқан кезде мынандай көтеріліп тұрса, значит кішкене ақау бар деген сөз. Бірақ оған мән бермей қойыңдар, ол міндетті емес. Және ашып жіберейін. Мысалға міне мынандай заводской тұрады. Сварка болса, дәнекер жұмыс жасаған болса, бұл өзі дәнекердің нелері қалады, іздері қалады. Жақсы. Одан кейін мына заводской заглушкалар болады. Заводской. Бұлар арттан соққы келсе, бұл заглушкалар болмайды. Орнына салу да өте қиын болады. Бұл көлік өзі материалы өте жұқа. Сондықтан бұны обратно жасаған жағдайда да, соққан жерде жасаған жағдайда өте келтіру қиын. Одан кейін астарына мына порогқа міндетті қарап кету керек, астарына. Порог қосылмаған болу керек. Кейбір көліктерді алдын кесіп қоса салады, қиын емес. Астарына қарасаңыз өзі таза болып тұрады. Міне, бұл қосылмаған көлік жақсы екен. Яғни бұл көлік бір жарым миллион, екі миллионның көлемінде сатуға болады. Қош, сау болыңдар, рахмет.